Сәлеметсіздер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы өлшемдер тұрғызу. Дәріс мақсаты автокад жүйесіндегі өлшемдер түрлерімен танысу және оларды тұрғызу командаларын меңгеру. Дәріс жоспары. Бірінші өлшемдер, екінші сызықтық өлшемдер, үшінші радиалдық өлшемдер, төртінші бұрыштық өлшемдер. Өлшемдер. Автокад жүйесінде өлшемдер объектілердің геометриялық шамаларын, олардың арасындағы арақашықтықтарды және бұрыштарды, жеке нүктелердің координаттарын көрсетеді. Автокадта өлшемдер негізгі үш типке жатады. Бірінші – сызықтық, екінші – радиалдық, үшінші – бұрыштық. Өлшемдерді тұрғызу. Автокад жүйесінде өлшемдерді тұрғызу командасын размеры мәзірінен шақыруға болады. Немесе аннотация бөлімінен размеры тобынан шақыруға болады. Өлшемдер кескіндері келесі элементтерден тұрады. Бірінші, өлшем сызығы. Сәйкес өлшемге параллель ұштарында стрелка болатын сызық. Бұрышты өлшем үшін мұндай сызық доға болады. Екінші стрелка. Өлшем сызығының соңын көрсету үшін блок ретінде анықталатын сызық. Үшінші шығару сызығы. Сызықтық және бұрышты өлшем үшін қолданылады. Өлшем сызығы өлшемдердің объектінің сыртында ғана болғанда. Төртінші. Өлшем тексті. Өлшемді көрсететін текст жолы. Оны автокад жүйесінде автоматты түрде кірістіруге, немесе қажетті шамамен ауыстырып қабылдауға болады. Егер өлшем саны үнсіздік бойынша қабылданса, онда оған автоматты түрде дәлдік шегін қосуға болады. Бесінші өстік сызықтар. Шеңбердің немесе доғаның орталығында қиылысып, шеректерге бөлетін үзік сызықтар. Сызықтық өлшемдерді үш түрге бөлуге болады. Бірінші горизонталь, вертикаль және бұрылған өлшемдер. Екінші базалы өлшемдер. Үшінші өлшемдер тізбегі. Енді осы түрлерге жеке-жеке тоқталып өтейік. Сызықтық өлшемдерді тұрғызу. Размер линияның командасы горизонталь, вертикаль немесе бұрылған өлшемдерді жасауда қолданылады. Ол размеры мәзірінің линияның пунктынан немесе размеры құрал саймандар панелінде линейный размер пиктограммасын тышқанмен шерту арқылы шақыруға болады. Сызықтық өлшемнің горизонталь, вертикаль және параллель өлшемдер түріне мысалдар келтірейік. Үш бұрышты объектінің горизонталь өлшемін тұрғызу мысалын қарастырайық. Команданың бірінші сұранысы, бірінші шығарма сызықтың нүктесін көрсету сұралады. Бірінші шығарма сызықтың нүктесі нұсқалғаннан кейін жүйеде келесі сұрау пайда болады, яғни екінші шығарма сызықтың нүктесін көрсету сұралады. Екінші шығарма сызықтың нүктесін объектілік байлау көмегімен белгілейміз. Бұдан кейін жүйе өлшем сызығын қай жерге қою керек екендігін сұрайды. Объектіге белгіленген нүктелер бойынша жүйе өлшемнің қай типін қою керек екенін анықтайды. Егер келіскен жағдайда тышқанның сол батырмасын шертіп, өлшем сызықтың орнын анықтайтын нүктесін нұсқау керек. Жүйе командалық жолда өлшем мәтінін жазады. Қойылған өлшем бір тұтас объекті болып табылады. Егер біз оны тышқанның көмегімен таңдайтын болсақ, ол түгелімен белгіленеді. Сызықтық өлшемнің бір түрі горизонталь өлшемге мысал келтірейік.
берілген үшбұрыштың сызықтық өлшемін, яғни горизонталь өлшемін тұрғызу үшін әуелі бірінші нүктені таңдаймыз. Келесі сұраныста екінші нүктесін таңдаймыз. Келесі сұраныста өлшемді тұрғызатын орын көрсетеміз. Дәл осы жолмен объектінің вертикаль өлшемін қоюға болады. Бірінші және екінші шығарма сызықтардың нүктелерін енгізгеннен кейін өлшемдік сызықтың орнын көрсететін кезде тышқанның көмегімен өлшемді сол жаққа тартып, қажетті орында тышқанның сол бастырмасын шерту керек. Нәтижесінде объектінің вертикаль өлшемі қойылады. Яғни бірінші нүктені таңдаймыз, бірінші сұраныста, екінші сұраныста екінші нүктені таңдаймыз, келесі сұраныста тышқанның көмегімен сол жаққа тартып, өлшем тұрғызылатын орынды таңдаймыз. Сызықты өлшемнің бір түрі параллель өлшемді қою үшін размер парал командасын пайдалануға болады. Яғни бұл команда сызықты өлшемді таңдалған кесіндіге немесе екі нүктеге параллель өлшемді қоюға мүмкіндік береді. Бұл команданы размер мәзірінен параллельный пунктін таңдау арқылы немесе размер аспаптар панелінде команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Сызықты өлшемнің келесі түрі базалық өлшем. Базалық өлшем размер базовой командасы бір базалық нүктеден бірнеше өлшемдерді қоюға мүмкіндік береді. Бұл команданы размер мәзірінен базовый пунктін таңдау арқылы шақыруға болады. Команда бірінші шығарма сызықтың орнын сұрамайды, бірден екінші шығарма сызықтан бастайды. Базалық өлшемдердің базасы ретінде алдыңғы сызықты өлшем қабылданады. Егер сол базаға келісетін болсақ, екінші шығарманың бастапқы нүктесін көрсету қажет. Әрі қарай келесі нүктелерді нұсқап, оларды таңдауды Escape батырмасын басу арқылы аяқтаймыз. Сызықтық өлшемнің келесі түрі өлшемдік тізбек. Өлшемдік тізбек размер цеп командасы бір-бірін жалғастырып орналасатын өлшемдердің тобын қоюға арналған. Бұл команданы пернетақтадан енгізуден бөлек размеры мәзірінен цеп пунктін таңдау арқылы шақыруға болады. Команда бірінші шығарма сызықтың орнын сұрамайды, бірден екінші шығарма сызықтан бастайды. Келесі шығарма сызықтардың орнын біртіндеп көрсетіп шығу қажет. Сызықтық өлшемнің типін өзгертуге болады. Ол үшін өлшем сызықтың орнын көрсететін кезде келесі опциялардың бірін таңдауға болады. M-текст мультимәтіннің мүмкіндіктерін пайдаланып, күрделі өлшем мәтін енгізу. Текст жүйенің ұсынған мәтінінен бөлек өлшем мәтін енгізу. Угол өлшем мәтінінің өлшем сызығына қатысты бұрышын беру. Горизонтальный горизонталь өлшемді қою. Вертикальный вертикаль өлшемді қою. Повернутый бұрылған көлбеу өлшем. Бұл жағдайда автокад жүйесі келесі сұранысты қояды. Яғни сызықтық өлшемнің бұрылу бұрышын сұрайды. Осы кезде бұрылу бұрышын пернетақтадан енгізуге болады, немесе қайтадан өлшенетін объектінің екі шеткі нүктесін көрсету керек. Сонда жүйе қажетті бұрышты өзі есептейді. Өлшемнің келесі типі радиалдық өлшемдер. Радиалдық өлшем арқылы шеңбердің диаметрін және радиусын өлшемін тұрғызуға болады.
размер диаметр командасының көмегімен шеңбердің немесе доғаның диаметрі тұрғызылады. Бұл команда размеры мәзірінің диаметр пунктінен немесе размеры құрал сайман панелінде диаметр пиктограммасын тышқанмен шерту арқылы шақырылады. Размер диаметр командасы шақырылғанда автокад жүйесі келесі сұранысты қояды. Яғни доғаны немесе шеңберді таңдау сұралады. Шеңбер бойында жатқан бір нүктені көрсетуге болады. Автокадта келесі сұраныс, яғни диаметрдің өлшем санының шамасы енгізіледі. Келесі сұраныста өлшем сызығының тұратын жері көрсетіледі. Диаметр өлшемін қою кезінде үнсіз келісім бойынша текст диаметр белгісінен басталады. Командының опциялары өлшем текстін және оның көлбеулік бұрышын өзгертуге мүмкіндік береді. Диаметр кірістіру мысалдары. Шеңбердің ішкі бөлігінен және шеңбердің сыртқы бөлігінен диаметр өлшемін көрсету. Размер радиус командасы радиус өлшемін қоюға арналған. Бұл команданы размеры мәзірінен радиус пунктін таңдау арқылы немесе размеры аспаптар панелінде команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Команданың бірінші сұрауы доғаны немесе шеңберді таңдау сұрауы шығады. Доғаны немесе шеңберді нұсқау керек. Содан соң келесі сұрау болады, яғни өлшенген радиусқа тең сандық мәнді енгізу. Келесі сұраныста радиус өлшемін қоятын жерді таңдау сұралады. Радиус өлшемін қою кезінде үнсіз келісім бойынша текст R символынан басталады. Өлшемдердің келесі типі бұрыштық өлшемдер. Размер угловой командасы дзюлер арасындағы бұрышты немесе доғаның бұрышты өлшемін қоюға арналған. Бұл команданы размеры мәзірінен угловой пунктін таңдау арқылы немесе размеры аспаптар панелінде команда пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Команданың бірінші сұрауында доғаны, шеңберді, кесіндіні таңдау сұрау. Доғаны таңдаған кезде бұрыштың төбесі ретінде оның центрі болады. Шығарма сызықтардың бастары доғаның шеткі нүктелері болады. Өлшем сызығы шығарма сызықтардың арасындағы доға түрінде болады. Шеңберді таңдаған кезде бірінші нүкте бірінші шығарма сызықтың басы болады. Бұрыштың төбесі шеңбер центрі болады. Бұрыштың екінші шеткі нүктесі ретінде екінші нүктені нұсқаймыз. Бұл нүкте екінші шығарма сызықтың басы болады. Бұл нүкте шеңберде жатпауда мүмкін. Кесіндіні таңдаған кезде екі кесіндіні кезек-кезек нұсқау керек. Программа таңдалған кесінділерді бұрыштың қабырғалары ретінде, ал олардың қиылысу нүктесін бұрыштың төбесі ретінде қабылдайды. Өлшемдік сызық кесінділердің арасындағы кіші бұрышты анықтайды. Егер өлшем доғасы берілген кесінділермен қиылыспаса, ол кесінділер
шығарма сызықтардың көмегімен ұзартылады. Қойылатын бұрыш шамасы әрқашан 180 градустан кем болады. Сонымен бүгін автокад жүйесінде өлшемдерді типімен және оларды тұрғызу командаларымен таныстық. Тыңдағандарыңызға рахмет.